его начала должно транслироваться на Нуралеме в течение всего выставочного периода. Так что у вас, дорогие телезрители, будет возможность приехать в Астану или прийти тем, кто находится здесь, в столице, чтобы увидеть уже воочию то, над чем работала международная команда. Это грандиозное шоу с использованием световых, водных, различных технологий лазерных. Вот человечество, которое символизирует нас с вами. Мы заинтересованы в том, чтобы мир изобретал экологичные виды энергетики. Потому как природные ресурсы нашей матушки Земли, они ведь не безграничны. И все идет к тому, что заканчиваются нужные ресурсы для жизнедеятельности человека. И вот сегодняшняя Экспо 2017 призвана, чтобы в очередной раз найти новые пути решения актуальной проблемы. Астана вся горит в огнях, да, Мейиржан? Вот казахстанская столица, все переплетено с футуризмом. Өте әдемі, әсерлі көрініс. Шоу әрине басты тақырып болашақтың энергиясына арналып отыр. Солнечная энергия, мы видим надпись на павильоне. Не зря Солнцу вообще уделено одно из первых, скажем так, мест этого шоу, потому что без существования Солнца невозможно вообще представить существование нас с вами и всего живого на планете Земля. Другие тоже ведь альтернативные источники энергии зависят от Солнца. Это ветра и реки. Ну, а все знают, конечно, и я просто напомню, что тепловую энергию люди научились использовать с незапамятных времен. Тогда еще даже не существовало современных технологий. Вот на протяжении уже стольких, многих лет главный источник тепла, светило, служит нам поставщиком тепловой энергии на Земле. Небо столицы озаряется разноцветными лучами салютов, фейерверков, которые сейчас вы видите. Ну и, конечно, как логическое подведение грандиозного события в любой стране мира, это фейерверк. Он создает праздничную атмосферу. Я от жасусыз кештің көрігі кірмейді, сондықтан Астана аспанын әдемі от шашулармен жайнай түскендей. Ну, а если не ошибаюсь, то 68 камер установлены здесь. Да, и на амфитеатре. Вот здесь вот фейерверк передает нам всю эту красоту. Огромное количество видеокамер. Не припомню, чтобы столько было в Астане в последние годы. Нет, қызылды, жасылды от шашу. По задумке создателей, фейерверк, он тоже символизирует все виды энергии. Это можно проследить. Энергия ветра, энергия солнца, когда окрашивается все в желтые цвета.
энергия воды, когда фейерверк приобретает голубой окрас. Давайте понаблюдаем. Уважаемые казахстанцы, уважаемые все граждане нашего мира, мы вас поздравляем со стартом, с официальным открытием международной специализированной выставки «Астана Экспо 2017». Мы этого ждали, мы к этому готовились, и вот мы видим, как все это у нас сегодня получилось. Шында да, қадірлі қазақ елі, сонымен құтты болсын. Бүгін 9 маусым тарихта қалды. Ел күткен, жер жаһан көз тіккен Астана Экспо 2017 көрмесі салтанатты түрде ашылды. Бұл Қазақстанның зор табысы. Осынша 5 жылдың ішінде үлкен қалашық тұрғызып, орасан зор жұмыс атқарды. Экспо көрмесі бұл әрине мәні жағынан бүкіл әлемдік экономикалық форумдар мен туристік тартымды жағынан әлемнің ең кең танымал спорт жарыстарымен теңдес жаһандық ауқымдағы оқиға. Сондықтан бұндай көрмелерді өткізу кезгі мемлекеттің қолынан келмесі анық. Сегодня, 9 июня, Казахстан представил миру свои возможности в сфере альтернативной энергетики. И в течение всего выставочного периода мы расскажем и покажем всему миру о себе как республике в центре Евразии, которая за короткое время, 25 лет всего лишь независимости, уже уверенно заявила о себе. И теперь у нас грандиозные планы войти в 30-ку развитых стран мира. В этом огромная заслуга нашего президента Нурсултана Назарбаева. Әрине, негізі халықаралық көрмелер өткен 160 жылдан астам уақытта негізінен экономикалық алыптар саналатын ақш, Франция, Германия, Жапония, Бразилия, Канада, Ұлыбритания, Испания, Қытай және басқа елдерде өтіп еді. Енді олардың қатарында Қазақстан да еніп отыр. Әрине, біздің осынау жаңа табысымыз біздің бүкіл әлемде құрметті елге айналғанымызды тағы да көрсетіп беріп отыр. Өткен себебі, Лаура, 2012 жылға үңілсек, біз үшін халықаралық көрмелер бюросына мүше 160 мемлекеттің басым көпшілігі дауыс берген еді. Іс жүзінде Астананы бүгін бүкіл әлем таныды. Да, и я желаю всем участникам выставки добиться поставленных целей и организаторам Экспо 2017 на уровне продолжать проводить эту выставку в течение 3 месяцев. Мы приглашаем всех посетить этот уникальный экспо-городок, прикоснуться к истории, потому что творить и развивать альтернативные источники энергии – это своевременный шаг, это на самом деле история, и мы ее пишем. Мұндай шоуды, мұндай алып қалашықты көргенде көрмегенде арманда, сондықтан қадірлі ағайын ертеңнен бастап Экспо қалашығына кіріп аралай беруіңізге болады. Бұл үлкен мүмкіндік. Ну и хотим еще призвать все человечество разумно и с умом
воспользоваться и пользоваться благами земли, чтобы на самом деле не причинять ущерба и вреда нашей природе. Давайте вместе сохраним то, что у нас есть. Звучат финальные аккорды такого красивейшего фейерверка. И мы понимаем, что летопись международной выставки Астана-Экспо 2017 мы пишем с сегодняшнего дня, с чем вас поздравляем. Добро пожаловать на международную выставку Астана-Экспо 2017. Шынында да қадірлі ағайын, бүгінгі күн 9 маусым ел тарихына алтын әріппен жазылатыны анық. Осыдан 5 жыл бұрын мемлекет басшысы бүкіл отандастарды топтасуға, біздің еліміз осынау кең ауқымды халықаралық оқиғаға белсенді дайындалуға шақырған еді. Мінекей бірліктің арқасында біз бұл халықты құрылыс аяқтап, әлемнің абыройына бөлендік. Сондықтан құтты болсын ағайын. Сіздермен бірге бүгін тікелей эфирді жүргізген әріптесім Лаура Жақыпова және мен Мейіржан Әлібекұлы. Зейіндеріңізге көп рахмет. Ел аман болсын, Қазақстанның абыройы асқақтай берсін.